Ассалаумағалейкум, эфирде сүбелі сөз бағдарламасы, сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Сонау көне дәуірдегі бай фольклорлық мұраларымыздан бастап, жаңа замандағы классикалық әдебиетімізді екі ортаға қалам тербеп ой жүгіртуге бір адамның мүмкіндігі толық жете ме? Түркі халықтарының ортақ мұрасы Манас жырын қырғыз ағайындардан басқа кімдер айтып жүр? Екі тізгін бір шылбырды қолына алып, әлемдегі ең дамыған мемлекеттердің көшіне ілескен жас мемлекетіміз мынау байтақ далада толық рухани тәуелсіздікке қол жеткізу үшін қандай қадамдар жасау керек? Біз бүгін осы және басқа да сұрақтарды бағдарламамыздың барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Бүгінгі студиямыздың қонағы ақын, белгілі жыршы, жырау, драматург ағамыз, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Баянғали Әлімжан. Баянғалиға студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Сіздің 60 жылдығыңызға орай осындай үлкен көлемді еңбектің шыққан білеміз. Енді қай кезде де шығармашылық адам ретінде алтынның шашылып жатпайтынын білеміз аға. Бір грамм алтынды қазу үшін қаншама жерді қопарып, қанша тонна топырақты шығарып, сол кен қазушылардың еңбегін бейнетін білеміз. Шығармашылықтың қиындығы бұдан ауыр болмаса жеңіл емес. Сол құмнан алтын елегендей қып, ең керек деген, ең сүбелі деген таңдаулы шығармаларыңыздың осы кітапқа енгенін де білеміз. Енді сол таңдамалы деген шығармаларыңыз осындай болса, бұның сыртында қанша дүние бар ағасында? Мына қолыңдағы кітап «Қиянатқа қарсылық» деп аталады. Бұл бір томы поэзия, бір томы проза, бір томы драматургия, сосын балаларға арналған өлеңдер бар, сосын Абылай хан Ева Батыри деген орысша повесті, мына ішінде 5 кітап бар. 12 томдық шығармалар жинағым шығардым. Оның енді 2 томы поэзия, жазып өлең, мен өлеңді кеш жазған адаммын. 40-50-ге қарай келгенде шындап жаза бастадым. Оның ішінде өлеңдер, поэмалар, дастандар бар. 2 томы прозалық шығармаларым. Бұрын ауыл әңгімелері тағы да юмормен, әзілмен жазылған дүниелер, кейінгі прозалық шығармалар, 2 томы пьесалар, драматургия. Бұл таза жаңа бір жағы комедия, трагедия да бар, драмалар бар. Сонымен бүгінгі дейін мен 20 пьеса жазыппын, 20-дан астам, соның дені соған енді. Содан кейін 2 томы, 1 томы айтыс. Мен 216 рет айтысқа шыққан адаммын, соның 40 айтысын іріктеп, Алаш пен Манас деген атпен 1 томы айтыс. Сосын екінші, әрбір айтыстарда айтылған, кейбір айтыстарда айтылықпаған бір табылған сөздер, шашу секілді белгі болсын енді. Көп айтыс қолда жоқ, жазылмай қалды магнитофонға, кітапта жоқ. Соны солай енгіздім да, сосын толғаулар, арнаулар, сосын деген екендер. Сонымен бұл тұрсын ба, енді бір томы таза балалар әдебиеті. Бұл балаларға арнаған өлеңдер, пьесалар және әңгімелер. Оны неге жаздым? Немерелерім бала бақшасына барады, берген өлеңдерін түсінбейді, сосын осыларға өзіңізге жазуға тура келді. Келіп дүние екен деп жазып едім, сөйтсем халық шөлдеп отыр екен шынында. Өйткені ана бізде мысалы балаларға арнаған Құдайға шүкір баршылық шығармалар бар, жақсы дүниелер бар. Ал енді көбіне мына оқулыққа енгенде әгі бұл не істейді де тілін көркемдеп ауырлатып жібереді да. Ең бір қызық том оның үштен бұл жаңағы «Разрешите жить» деген менің орыс тілінде жазған шығармаларым. Ал енді «Разрешите жить» деген бұл екі аяғынан айырылған соғыс мүдігі осы заманғы соғысқа қатысқан бұның ұлты, руы, діні белгісіз айтылмайды. Жалпы адамзаттық мәселе де соның жаңағы жанайқайы ғой. Қазақ ақынының әлемдегі алпауыттарға, күштілерге қаратып айтқан «Разрешите жить», «Живите сами и дайте жить другим» деген жанайқай. Сонда бұл жауыздықтың барлығы, қиянаттың барлығы адамның ұятын жоғалтуынан, әділеттік сезімін жоғалтуынан. Сондықтан осыған қарсы күресіп жаңағы бір аппарат ойлап, кішкене фантастика аппарат ойлап тауып, аналардың ұятын, әділетін оятатын аппарат тауып күресетін. Мен осындай бір жанайқаймен жазылған дүниелер. Оның шығармалардың негізгі дені осы оған толған секілді. Бірақ енді бүкіл әлгі айтыстарды жинасақ, немесе совет заманында мен әдеби сын жазған кісімін, ол мақаланы бәрін жинасақ, тағы біраз томдар қосылуы мүмкін, әңгіме сан қууды емес қой. Сондықтан бұда бір шынын айтқанда айналайын дұрыс Мұхтаржан дұрыс қозғап отырсың, бір ух деп кішкене көңіл тыныштатын дүние болды. Жазған дүниенің барлығы әлгі виртуальныйге интернетте ғана тұрмай, сол қағазға түсіп кітап болып кітапханаларға тапсырылып балдарыма тапсырып қойғаным өзім кішкене шүкірлік қыламын. Енді аға, сізді Манас ретінде бүкіл осы қазақ қырғыз таниды. Біз осы қырғыз елінде барған кезде былтыр ортасында болғанымызда сол манашылардың ортасында болдық, біраз тыңдадық. Сонда олардың айтқаны қырғыз ұлтынан басқа осы манас жырлайтын түркі халықтарының ішіндегі біз бір ақ адамды білеміз, сол Баянғали Әлімжан. Бізде үлкен марқайып мақтанып қалдық. Енді бұл мысалы әзербайжандар алып Манас деп айтатынын біз естідік. Бізде алпамыс дейді, бұл жерде Манас дейді. Осы түркі халықтарының түбін біріктіретін осындай үлкен кезігі адамды тісіп ата бермейтін бір осындай көлемді дүниеге қалай келдіңіз, қашан келдіңіз?
Ол біз бала күнімізді ең бірінші оққан кітабымыз «Қазақ эпосы» деген «Жеті батырлар жыры» болды дегі. Соны әкеммен төрт класс оққан кісі, сол қыстың кеш мал жайлап келгеннен кейін қысты күні кәрасин шамның жарығымен оқиды, қобыланды, алпамысты барлаған. Содан бастап бала күнімізден біз ең сүйіп оқыған жырымыз «Батырлар жыры» болды. Үсті қобыланды батыр, алпамыс батыр, ер тарғын, қамбар батыр, қыз жібек, Айман Шолпан, Қозы көрпеш Баян сұлу. Міне, сонымен қатар енді қаттанғаннан кейін сол бірінші соны оқыдық, сосын ол біз кітап оқып өстік қой, шыны керек. Та кітапқа таласамыз, онда теледидар жоқ. Радио енді тыңдайсың әйтеуір, не, компьютер жоқ, телефон жоқ қазіргідей. Бүкіл біздің әлеміміз кітап болды. Соның жағы қазір аударылып келген кітаптардың ішінен әлем әдебиетін сол кезде оқыдық. Сол бір күні Манастың 4 томы келді ғой. Жалпақ сары кітап болатын, Мұхтар Әуезов мұқаңның алғы сөзімен шыққан, біздің қазақтың күшті ақындары аударған. Соны оқып отырсақ, керемет, әрі ұқсайды біздің батырлар жырын, әрі ұқсамайды. Қызық. Соны оқып әлгі кейбір жортуылды әлекең жоғары төмен қарамай, өжет туған өз басын өлдігі санамай, Қоңырбайға жетті бір, Алғараның үстінен айғара төреп өтті бір деп келетін, осындай жылдар есімізде қалды. Сондай жанымыз ауырған жақын көріп өстік солай. Кейін Алматыға мен қазгуға оқуға келдім, ақын жазушылардың ортасында жүрдің. Сонда Фрунзенің Бішкектің теледидарын аламыз. Соны қырғыздардың айтып атқанын естідік. Және есімде бала күнінде бір естігенім бар радиодан. Ай, Саяқбай ма екен біреу, осы бір Манастың несін айтып аттым. Ер сырғақтың көкші көздерімен соғыс ау деймін сонда. Ер сырғақ, ер сырғақ деп ұрып айтып атқанын есімде. Сосын әңгілерді көріп, содан жүрдім мен. Қазақша менің оқығаным қазақша текст, аналардікі басқашалау. Соны бір күні мен Құдай айдап деген осы ғой енді. Құдай айдап барайын, букинист деген дүкен болды Алматыда. Соған кірсем, көп кітаптың ішінде екі көк кітап мынандай. Жалпақ жатыр. Осы Манас қырғыз тілінде. 60-шы жылдар шыққан Бішкектен. Біреулер өткізіпті жаңағы букинистке 20 тиыннан ба, 10 тиыннан ба өткізген. Соны мен әр күн айналдырған бір 40-50 тиынға сатып алдым. Екі томды. Ан басына содан ал қырғызша оқи бастым. Мен қырғыз тілін білмейтін адаммын. Біз Көкшетау қайда? Алатау қайда? Тараздың өңірінде тұрса түсінікті десеңші. Оны алып бастап оқысам, Құдай ау жаңағы ана сөздерін оқығанда ана өзі бір өзі ана сөздерінен ана ырғақ. Мынанасың ба келеді? Байырқының жұмағы баштаса келер орылы, Езілкінің жұмағы естесе келер орылы, Жармы түгін жармы үшін, жарандардың көн үшін, Жабыраты айтабыз жол борсердің жөн үшін, Көбі түгін көп үшін, көпшіліктің көн үшін, Көпілдеті айтабыз көкжалдердің жөн үшін, Жанында болған кеші жоқ, жалғаныменен іші жоқ, Төрінде жатқан кеші жоқ, төгінімен іші жоқ дейді. Бабаңардың жомағы айтпай қойсақ бола бұдып, осылай кете береді. Әлқиссасы басылады. Ал солай кетеді. Содан жаңағына көңілімен қонып, осыны қызық көріп, жиын тойларда, осында отырыстарда ақын жазу арасында мен айтып жүрдім осыны. Мен бүйтіп бұлай жаңағы үлкен неге шығарады деген ойымда да жоқ. Онда мен әдебиетші қалыптасқан жазушы адаммын. Қазақстанда аралап жүргенде айтып жүрдім. Сосын күндердің күнінде осылай бір теледидарға хабарымыз шығып кетті, қысқартып айтайын. Сонымен осыны айтып кеттік Манасты енді. Енді аға, сіздің тұрақты шығармашылық ізденісте жүретініңізді білеміз. Өз баяғыда Қадыр ағамыз айтатын еді, Көпен ағамыздың бір кітабына алғысөз жазғанда айтыпты. Сондай бір акулалар болады. Олар бір қалыпта жүзіп жүрмесе, сәл тоқтап қалса теңіздің түбіне батып кетеді, қайтадан көтерілуі қиын болады. Сол сияқты бір үнемі ізденісте, үнемі сол әрдайым халыққа өнімді еңбек етіп жүргеніңізді білеміз. Соңғы уақытта қандай шығармалар жазып жүрсіз? Ең соңғы бітіргенім міне Смағұл Ішкенұлы деген поэма жазып бітірдім. Бұл Смағұл Садвақасов туралы. Соның қасіреті тағдырына, иә, үлкен енді ол кісі жарықтық Голощёвкинге қарсы тұрған ғой, және бетіне айтқан ғой, коммунист колонизаторлармен біз Алашорданың басы бір қазанға сыймайды деген ғой. Коммунист колонизатор деген сөзді айтып ол кезде. Мен кіші октябрьге қарсымын деп кәдімгі сондай найзағайда жарқылдап өткен азамат 33 жасында Москваға шақырып алып, ақырын сонда қызмет бабы деп өбіріп өлтірген ғой. Сол жөнінде бір толғанысты дүние өмірге келді. Содан кейін тағы міне одан бүгін ғана Фейсбукқа салып көрдім, қазақ қандай дейсің бе деген толғау секілді бұл енді. Толғау болатыны былай енді, қазақ қандай, қазақ қандай деп баяғыда айтысты өткіздік. Оның алдында шықты, қазақты жерден алып жерге салғанда шеберміз қазір. Ерінбегеннің екінің бірі.
қазақтың ұлттық намысы деп алады, ал тек білейді деп тұрып, бейшара қазақты, қазақтың жаны деп алады, ал тек білейді. Бұл қазақ не деген көнтерлі? Айту қазақ өлмейді, қазақтың түгі кетпейді. Содан міне баяғыда Міржақып оян қазақ деп еді. Әлі оян қазақ, әлі ойлан қазақ, аттан қазақ, әй қазақ, тек біле батырмыз, тек біле батырмыз. Ол не болды сонда деп, ой келді де, сонымен жаңағы осында айтам, ол тек білемей өз халқыңды тентектер тағдырының аз болмаған тепкенді. Не көрмеген халық біздің. Мен осы күні ойға келдім, мынау момын батырлардың мықтылығы деген бір ата-анам жөнінде, елдің қариялары жөнінде бір естелік дейсің ба, сондай дүние жаздым. Сонда маған келген ой былай болды. Сонда мына әкешілеріміз, әкем партияда ештеңе де болмаған, 39 жасында намаз оқыған совет заманында. Солар ана бізге оллахи беллахи деп үйретеді. Парт құдай жоқ деп, мектеп құдай жоқ деп атқанда, олар бізге үйде бисмилла аллаху акбар деп үйретіп отырды, үндемей. Қазақ тілін оқытып отырды, үндемей. Қалған бір партияның саясатына қарсы келген емес. Я дейді, сайлауына барады, ерте барады алтыдан. Сайлауға барғанда қуанамыз, тәтті бір пәттік келеді деп. Бірақ үйдегі тәрбиенің бәрі имандық, мұсылмандық, қазақ тәрбие болды. Бірақ қанша озбыр болса да сол дәуірдегі патшаға қарсы келген жоқ дейсіз ғой, жүйеге. Жоқ, себебі былай, қарсы келгенде не істейсің? Өзің ойлаш, қарсы келгенде алдыңда анау 37 кешегі соғыс, 20 жылдағы репрессиялар қиратады да тастайды. Үлкен шаруалар үнсіз тұрады. Сонда мен ана үлкен доңғалақ туратпай жатқанда соның шетіне қарай шығып қарсы келмей ақ үйдегі күрестерді үндемей сөйтіп үндемей ғана үйде күрескен момын кемпір шалдар айқайлаған кеңес үкіметінің компартияны жеңіп шықты ғой. Мен момын батырлардың мықтылығы деймін. Бодан болып отырса да анаған басын иіп амалсыз отырса да дін мен тілге келгенде қатты да қалды ғой, бермей қалды. Жаңа сенің мына тақырыбың басында аңғартпадым, осы заманда қалай қазақылығымыз сақтады. Әрбір қазақтың баласы, әрбір отбасы бас Құранның бәрі ұран бола берсін, бірақ дін мен тіліңе келгенде қатты қалды. Мен сонда осы момын батырлардың мықтылығын көріп өстік біз қазіргі заманда. Солай енді кеп сол қазақты біз тек білеміз. Батыр болмадың, шаппадың, ал түгелгеннен сара болып орыспен соғысқанда не болды, қырылып қалғанда не болушы еді? Жоқ, олар түсінді, білді, қайда кете алмасын білді, халықты сақтап қалды, ұрпағын сақтап қалды ғой. Закон самосохранения нации сработало, көрдіңіз бе? Инстинкті тұрғыда арғы санасында аман қалу керек, мына ұрпақты аман қалдыру керек деген үлкен міндетті сол жаңағы бұғып жүріп ақ аналарға жаңағы айтқаныңа көндім деп сол Ленин Сталинін айтып ақ жүріп мына жағында өзінің иманын бермеген не деген мықты адамдар болған қазақ ұлтта. Міне осылардың бәрін қозғап әкеліп жаңағы қазақ қандайсың дегенде мен мысалы қазақты қазақ іштар қызғаншақ бірін бірі көре алмайды дейді. Мен бұрын жасырақ кезімде ойлайтынмын шынында тек сол қазақ солай екен. Ей, басқа халықтар не бірін бірі қызғанбай ма екен? Мен басқа ұлттардың қызғанғаны бізден де сұмдық екен. Бірін бірі өртеп жүреді дейді. Біз әйтеуір ауызбен ғой, біздікі тек ауызбен тілмен тиісеміз де басқа ештеңе істемейміз ғой. Ал кеп қазақ ойбай бірін бірі сатқан, қарағым ау кеше қазақ бірін бірі оқтан аман алып қалған ғой, бірі үшін бірі жанын қиған ғой. Кеше Абылайды Керей Ержәнібек батыр астында қатын түсіп беріп ажалдан құтқарып жіберген ғой. Мысалы арғы тарихты ойлайтын болсаң, сонда қаншама асылдарың өтіп, қаншама қазақ деген ең мейірбан халық, сен дүниежүзінің халықтары өзін ең жақсы халық менмін деп есептейді екен. Анау ескимос деген халық қайда? Сол айтады, ескимостан артық халық жоқ ол үшін. Әркім өзін сүйеді, ал сонда қазақтан басқа да кемшілік жоқ па екен? Қазақтан басқа да пендешілік жоқ па екен? Бір қазақтың меншігісі жоқ, олай емес. Ал бірақ осының бәрін саралап келіп айтқанда біздің ең әлемде дүниежүзінде айтатынымыз не? Қазақтан асқан мейірбанды халық бар ма екен? Қазақтан асқан қайырымды. Біз сол ниетімізге қарай Құдай бізге беріп тұр. Иншалла біз сол қанша халықта ажалдан алып қалған халықпыз. Ал мейірімділік деген ең басты қасиет адамның. Алланың мың бір аты дейміз, 99 аты дейміз, ең біріншісі Рахман Рахым ғой. Мейірбандық рақымшылық дейді. Ендеше қазақ Аллаға жақын халық, ең мейірбан. Соның барлығын әкеп жаңағы қазақ қандай дейсің бе деген бір мына Фейсбукта деген Қазақстан несіне басты беріп қойдым. Бір өзім соған қуандым, бір толғау әдемі. Соның ішінде мындай бар, әлемдегі жақсы жаман әлемдегі елде бар, бізде бар ғой, менде де бар, сенде бар. Қазақ қандай, қазақ мындай дегенше ең алдымен өзіңді. Енді аға, мынау абай аталарымыз сол замандағы дәуірдің шыңына шыққан даналар өз халқына сын көзбен қарады және оларға ол жарасты. Кез келген халық, кез келген адам өз өзіне сын көзбен қарса әлбетте жақсы, бірақ өзінің бойкүйездікке салынып, өзінің тек жаман қасиетін жан жаққа әлемге таратып
жақсы қасиеттерін бұға берсек, біз өсіп кеткен балаларға ертең дұрыс тәрбие бермейміз. Ертең олар өзінің болашағын мына елмен байланыстырмайды. Сондықтан өзіңіз айтқандай жаңағы, біз қазақ, жалпы ол бір ұлттың бір ұлттан артықшылығы немесе бір кемшілігін бетіне басу үшін емес, өзіміздің шекарамызда, өзіміздің мемлекетімізде жүзіміз жарқын, осы айбарлы, айбынды болып тұру үшін әлбетте осындай рухты жанитын бабаларымыздан кешегі қазтуғандардан, шалкездерден, доспанбеттерден біз осындаймыз деген жыр жоқ қой. Олардың барлығының жыры тек халықтың рухын жанықтау неге көтеруге келген. Дұрыс айтасың, бірақ былай да. Егер біз осындаймыз, біз кереметпіз деп қорқыпылдай берсең, Негізсіз, иә. Енді ұят қой, енді келмейді ғой. Оны мен не табасың ол? Өзіңді өзің алдайсың ба? Немесе біз жаманбыз, ойбай қазақ жаман. Ай сен мен сатып кетесің ертең. Ай сен көре алмайсың деп тұрсың. Ертең сатып кетеді, көре алмайды. Олай емес қой. Деп бұл жерде айтып отқаным, тепеден сақтай отырып, иә. Әңгіме мына бір адамның қандай данышпан болсын, бір адамның ақыл ойына бір ұлт сыймайды. Ол байтақ, бай әлем. Бір ұлтқа мінездеме бермек түгіл, бір адамға мінездеме беру қиын. Сондықтан менің жаңа түсінігімді біз сынай, мен де сынадым. Менің көп шығармаларым осы қазағымыздың кемшіліктерін дейік, адамға тән кемшіліктерді сынау дейікші мысалы. Абай атамыздың да айтқаны қазаққа қарап айтқанмен, ол бір тобықтыға, я бір қазаққа қарап айтқан емес, адамзатқа тән кемшіліктерді айтқан. Yeah, yeah. Мысалы, ол соны жөндеу үшін айтқан, ол бір жерлеу үшін айтпаған ғой. Сол ғой. Сондықтан бүгінгі кез келген адамның қақысы бар. Өзінің көрген кемшілігін айтуға. Бірақ дер шағында, иә. Ойбай, соның кемшілігін айтып бір несін көрдім екен деп, тіпті адамның жеке мінезінің бір кемшілігін көріп, ол адамды оңбаған деп жерлеп тастауға болмайды ғой. А тұтас ұлтты қалай біз жаңа таңып, табанға тастай саламыз, иә. Кетсе ол жаңа қазақты апарып табанға тастауға мен көнбеймін. Мен қазақтың баласымын. А бірақ та кемшілікті жөндейтін нәрсені айтатын болса, жанымыз ашқасын айтамыз. Сында керек, шыңдау да керек, ол бәрі де керек. Өте керемет. Баянғалиға сіздің енді тек осы жыршылығыңыз, ақындығыңыз, шығармашылық өміріңіз ғана емес, осы кинода да өзіңіздің неңізді шыңдадыңыз. Жалпы қазақ киносын сынаушылар көп қазіргі жағдайда. Немесе кино режиссерді сынайды, драматургияны сынайды. Сынайтын адам көп, бірақ қолмен барып жөндеп соған бел шешіп кірісетін адам жоқ. Баяғыда бір бауырымыз айтып еді, Қазақстанда жұмыста көп, істейін деп жүрген адам да көп, бірақ істейтін адам жоқ деп. Сол сияқты біраз жұмыстарға бел шешіп кірістіңіз, қиындығын жақсы білесіз. Осы қазіргі киноның ахуалы туралы айтсаңыз. Ол енді киноны сынағанда ол былай екен ғой өзі. Мынау өзі саясатты сынауға адам құмар болады, билікті. Өйткені елді басқару оңай емес, білесің. Иә, иә. Басқарып отқан адамды сынау оңай. Ай неге былай жүрмейсің, былай жүрмейсің, сырттан көрініп тұрады, иә. Сол сияқты жұмыс істеу қиын, жұмыс істеген адамды сынау оңай. Біткенске сыншы көп дейді. Бұл тұрғыдан келгенде мысалы кино да солай. Өйткені әр адамның өзінің киносы бар. Көзінде, көңілінде. Әлемі бар, иә? Әл ішкі дүниеңде. Киноға да әркімнің таласы бар. Ол заңдылық. Ол заңдылық. Енді бірақ осы киноларға сынайтын сынның өте бір дұрыс жағы бар. Біздің қазақтың ұлттық киносының қаны мен жаны, рухы былайша айтқанда кейде қазақтықтан алшақ кетеді. Киімі қазақ, кейіпкері қазақ, әртісі қазақ, ішінде қазақ жоқ. Сөзі қазақ, бірақ қазақ жоқ. Мысалы, мысалға бармай ақ қояйын. Yeah, yeah. Міне осы тұрғыны сынауға тиістім. Өйткені қазақ киносы, қазақ киносы болу керек. Ол сол арқылы қазақтың ұлттық. Не жетіспей жатыр сөз жерлерге? Қазақтың ұлттық киносы сол ұлтын көрсетіп отырып, адамзаттық мәселеге, әлемге өзінің үнін қоса алады ғой. Қоса алады. Енді бұл жерге ең бастысы біздің мына жаңа сценарийшыларымыз да, режиссерларымыздың көбі де, енді әртістеріміз қазақы. Осылардың көбі Мәскеуден ВИЭК-тен оқиды. Бір зауыттан шыққан былайша айтқанда. Бір штамппен келеді. Сосын есіл дерттері ана жақта. Ол мына қазақтың ішкі, сіз бен біз білген қазақты, ана қазақтың көп нюанстарын біле бермейді. Танымы қазақша емес дейсіз ғой. Сосын бұлар жаңағы не, кадрды жақсы біледі, планды қоюды жақсы біледі. Техникалық жағын бәрін жақсы біледі, рух басқа. Ой өріс басқа. Біз қағаз бен қаламға иек артпаған қадым замандардан бері қаншама мұраларымызды халықтың санасында сақтап келе жатырмыз. Енді тарихи кодымыз бен ұлттық генімізді жаңғыртып, сол байырғы бабаларымыздың бойындағы алғырлық пен зеректік, өжеттік пен кеңдікті жастардың санасына сіңіре берсек, ертеңіміз нұрлы, келешегіміз кемел болмақ. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.